Республикалық аномастика комиссиясына Шымкен қаласындағы көшелерге атау беру үшін 313 ұсыныс жолданыпты. Себебі шаһар аумағында әлі 127 көшенің атауы жоқ. Ал 95-і қайталанған есімдер. 2012 жылы қала үлкейгеннен соң олардың саны артқан арас. Жыл соңына дейін біз нақты осы жылға тағы қосымша 150 атауды жаңадан атау қайталанатын көшелер, оның ішінде атау жоқ көшелер 150 ұсынысты республикалық аномастика комиссиясына жолдаймыз деп жоспарлап отырмыз. Облыстық тілдерді дамыту, архивтер мен құжаттар басқармасына да келіп түскен ұсыныстардың басым бөлігі көше атауларымен байланысты. Өңірімізде атауы қайталанатын 13 елді мекен 270 көше болса, олар Мақтарал, Сарағаш, Сайрам аудандарына тиесілі. Сайрам ауданында Манкен, Чапаев деген елді мекендер бар. Осы елді мекендер жаңағы атауын өзгертуді қажет етіп отыр. Қазіргі таңда атау беруде адам есімдеріне тоқтам қойылған. Тек жер, су, географиялық орналасу аймағына байланысты есім беріледі. Ал қаладағы дендрологиялық саябаққа Асанбай Асқаровтың есімін беру ұсынысымен әкімшілік іскерлік орталығындағы ғылыми әмбебап кітапхананың отырар атануы үкіметтің қаулысынан соң бекітіледі. Жұлдыз Жасұзақ, Руслан Насиров, Нар, Ньюс.